Менің туған жерім Бұқар Жырау ауданына қарасты Тоғызқұдық ауылы. Қарапайым ғана ауыл, бірақ мен үшін тұнып тұрған сұлулық. Бұл жерде әр мезгілдің өз үні, өз бояуы, өз тынысы бар. Табиғат ешқашан қайталанбайды. Ол үнемі өзгеріп жаңарып отырады. Мен сіздерді өзімнің ғажайып әлеміме, туған ауылының табиғатына саяхатқа шақырамын. Қыс келгенде ауылым аппақ көрпеге оранады. Жерде, аспанда, айналадағы тіршіліктер де бір сәтке тынышталып қалғандай. Сықырлаған қардың дыбысы, қыстың өз әуені, ағаш бұтақтарына қонған аппақ қырау, табиғаттың нәзік өрнегі. Ауа таза, салқын, бірақ ерекше сергектік сыйлайды. Қыс тыныштықтың, сабырдың мезгілі. Бұл кезде табиғат дем алып, жаңа өмірге дайындалады. Менің ауылым сондай әдемі. Көктем келісімен табиғат қайта тіріледі. Қар еріп, жылғылар сарқырап ағады. Сол бір судың сылдыры өмірді қайта басталғандың белгісі. Құстар оралып, таңғы ауаны әуенге бөлейді. Күннің жылы шуағы жерді жібітіп, әр түп шөпке біткендей. Көктем үміттің, жаңарудың белгісі. Менің ауылым көктем кезінде сондай ерекше. Жаз табиғаттың ең көркем шағы. Жасыл желек жайқалып, дала құлпырып кетеді. Күн ұзақ, жарық, құстардың дауысы, жәндіктердің ызыңы, бәрі бірігіп тіршіліктің әуенін құрайды. Ауыл тіршілігі жанданып, еңбек қыза түседі. Жаз қуаныштың, молшылықтың, өмірдің қызған шағы. Менің ауылым жаздың мезгілінде өте керемет. Күз келгенде табиғаттың бояуы өзгереді. Жапырақтар сарғайып, ауылым алтын түске боялады. Желмен бірге ұшқан жапырақтар өткен уақытты еске алғандай. Бұл еңбектің нәтижесін көріп, табиғаттың баяу тыныштыққа бет алатын шағы. Менің ауылым күздің кезі тіпті құлпырады. Қызыл, сары жапырақтар әдемі көрініс береді. 4 мезгіл, 4 түрлі мінез. Бірақ бәрі бірігіп, бір ғана ғажайып әлемді құрайды. Мен үшін туған ауылымның табиғаты ең әдемі, ең қымбат. Оның әр сәті, әр көрінісі жүрегіме жақын. Табиғатты сүю, туған жерді сүю. Ал туған жер әр адамның жүрегіндегі ең ыстық мекен.